Елордалық қариялар ән, би, шахмат сынды 20-дан аса үйірмеге тегін қатысып жүр. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығы егде жастағы 10 мыңға жуық азаматқа қызмет көрсетіп келеді. Аида Ахметбек рет-ретімен. Жұма Күлерекешева 66 жаста балалары мен немерелерін аяқтандырған әже енді өзіне уақыт тауып денсаулығын күтіп жүр. Қолы қалт етсе белсенді өмір сүру орталығына асығады. Осы орталықта би ансамблінің мүшелігіне кірген. Ковид деген болды ғой, сонан кейін өзі сол қолын көтерілмей қалды. Сонан енді дәрігерлерге бардым, нәтиже берген жоқ. Енді осы жерге келгеннен кейін осы биге қатысып, енді қимыл ғой бұл жерде, би деген қимыл енді. Сол қимылдан кейін өзімді жақсы сезінем. Мұнда зейнеткерлер 24 үйірменің ішінен өзіне жақынын таңдайды. Арнайы маманның дәрісіне жазылып, замандастарымен бірге уақытын тиімді өткізеді. Ұзақ өмір сүру орталығында шахмат клубын ашып, осында ойнап жатырмыз. Мұнда енді үздіктермен ойнап, соған жолдама лицензия алған полуфинал Қазақстанға. Енді финал Қазақстан өте тамыз айында. Соған қатысқалы жүрмін. Орталықта шет тілін менгеруге де болады. Дегенмен қазақ тілін үйренгісі келетін өзге ұлт өкілдері көп дейді орталық маманы. Бұдан бөлек жалғыз басты қариялар шеркелесетін дос құрбы табады. Бізде енді Астана қаласында енді статистика бойынша былай есептегенде 20% жалғыз бастылар екен. Жалғыз бастылар келгенде ең бірінші олар құрбы табады өздеріне, құрбылар. Содан кейін ол кісілер көбінде белсенді болып келеді. Өйткені таңертең тұрғанда олар өздері айтады, біз жұмысқа келгенде, біз 9-да ашылсақ, олар 9 болмай келіп алады. Қазақстандықтардың орташа өмір сүру ұзақтығы 74 жас. Ресми дерек осылай дейді. Орталық мамандары түрлі бағыттағы үйірмелер өмірге деген құлшынысты да оятып, өмір жасын ұзартатынын айтады. Аида Ахметбек, Айдос Тұрғынов, Азамат Әмірешев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.